Қостанай облысында жаяу борасын күшейіп, бірнеше бағытта жол жабылды. Соның салдарынан Әулиекөл және Октябрь ауылдарының шыға берісінде 41 жеңіл және 123 жүк көлігі сапарын жалғастыра алмай орта жолда қаңтарылды. Төтенше жағдай қызметімен жергілікті әкімдік жолда қалған 14 жолаушыны ауыл мектебіне орналастырды. Олардың үшеуі бала. Төтенше жағдай қызметімен жол полициясы күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті.